Шаңырақтың қызыққа, қуанышқа толы болуы отбасындағы бауырмалдық пен береке бірлікке байланысты. Түркістан облысының Бәйдібек ауданында тұратын Еркебаевтар отбасы осындай қадір қасиетпен өрелі ұрпақ жалғастырып отырған мерейлі отбасының бірі. Жүздерінен жылылық есіп, көңілдерінен тектіліктің табы сезілетін ерлі зайыптылар 11 перзенттің қазыналы әкесі Абзал анасы. Шаңырақ көтергендеріне жарты ғасыр болған отбасы республикалық мерейлі отбасы байқауында өңір жұртшылығы атынан сынға түскелі отыр. Жасы 70-ден асса да Әлмірза қари әлі күнге немерелеріне бас болып, үйдің талай шаруасын өзі тындырады. Бау бақшаңында өзі күтіп баптайды. Ондағысы ұрпағына өнеге көрсету, еңбекке баулу. Өмір жолында ұлағатты жандардың тәлімдісін өзіме өнеге тұттым. Өзімде ұл мен қызға үлгі болуға тырыстым. Ол үшін адалдық, төзімділік, еңбекқорлық секілді қасиеттерді өмірлік тірек еттім, дейді ол. Осы бір тәуір адамға қызыққым келеді. Соның тірлігіне, сондай болсам, соғысып жүрсем, тұрсам, деп менің принципім сол, қағидам сондай. Трактор есіқті жақсы трактор есіқті қызғасың, мәшін есіқті жақсы шопырлар қызғасың. 11 құрсақ көтерген оңалапы болса, отбасының татулығына барын салды. Бауырмалдық, ізет пен құрмет секілді ізгі қасиеттерді перзенттерінің бойына сіңірді. Барлығының жоғары білім алуына жағдай жасады. Парасатты азаматтар болып өсіп жетілуін қалады. Бүгінде олардан тараған 33 немере мен екі шөберенің Абзал жүректі әжесі. Біздің үйімізде ондай ешқандай ұрыс керіс болған емес. Тату өскен, бұрын ата менен енем сондай тату еді. Соны көрген балаларда қазір қыздарымды отбасы ана нелеріменен, жолдастарыменен тату, келіндерімде тату, біріне бір қарсы келіп сөйлемейді ешқайсысы. Сондай татулық бар жерде береке бар. Үйімізде тамақты рахаттанып отырып ішеміз. Жансаев отбасындағы 8-ші перзент, аға әпкелері секілді жоғары білімді маман, мектепте мұғалім, ұстаз ретінде шәкірттері құрмет тұтып, әріптестеріне сыйлы. Үйге кісі келген кезде атамыз бен апамыз кім келсе де алдынан күліп шығыңдар. Ешқандай қабақ түймеңдер. Келген кісіге күліп шығарып салсаң, ол сенің дастарханыңа емес, ол сенің қабағыңа қарайды деп ұғындыратын тұғын. Ағайындығымызды, бірлігімізді көрсетуге тырысып отырамыз. Осының барлығы ата-ананың тәрбиесі деп ойлаймын. Еркебаевтар шаңырағының балалары бүгінде оқу ағарту, әскери қызмет, кірістер басқармасы, кәсіпкерлік, мұнай-газ секілді түрлі салада еңбек етеді. Ардақты әке мен алтын құрсақты аналары олардың әрбір ісіне, жетістігіне шаттанумен күн кешіп жатыр. Бұл кісілер еңбекқорлығымен ерекшеленеді. Әсіресе аға ешқандай еңбектен тайынбайтын. Балаларының бәрі ізетті болып өсті, үлкенді сыйлайтын, кішіге қамқор болатындай болып. Әлмірза қария бүгінде Ағыбет ауыл әкімшілігінің төбебие, елдің мұқтаждығын айтып, ауылдың көркейіп дамуына аянбай қызмет етіп жүр. Бұл еңбегі де ескерусіз емес. 2016 жылы ауданның үздік бие және құрметті азамат атағын алды.